оны жаңағы баласына жамандап отырса, ол одан ары қарай ушығып кетеді ғой. Сол үшін жаманын жасырып, жақсысын асыру деген сөз бар ғой. Сол екеуін бір-біріне әрі жаңағы жақсы көрсетіп, әрі тәрбиелей білесің сол арқылы. Сосын мынау осы тәрбиелердің бәрін беріп отырған мынау ененің жаңа салт дәстүрді әбден қанық білу керек. Себебі ене келінге үйрете отырып, сол салт дәстүрді келін келесі жолы ол өзінің келініне үйретеді. Осылай дәстүр сабақтастығы жалғастырып, біздің тәрбие мектебіміз ары қарай өз жалғасын тауып кете береді. Міне осындай тәрбиелерді енелер келіндерге бере отырып, отбасындағы берік отбасыларды сол келіндерге тәрбиелеп отырып, олардың беріктігін сақтап қалуға әрекет жасаймыз.